яғни бұл Қаныш Сәтпаев өте қызық дүниеге келеді екен. Бұл туралы оқығыңыз келсе, бұл академик көзжазы қабдеш жұмаділовтің кітабы, яғни 12-13 жілікте оқи аласыз. Бұл оқиға былай басталады. Айтпақшы, осы Қаныштың жарық дүниеге келмей қалды мүмкін екен, білесіз бе? Әкесі Имантай би 45 жасқа келгенше бала сүйе алмай бір перзентке зар болыпты. Бәйбішесі Нұрым ханым кезінде әкесі Сәтбай қажытындап құда болған бір байдың әлпештеген қызы, ақылына көркі сай келіскен әйел еді. Бірақ қатыгез тағдырға не дауа, 40-қа келгенше пұшпағы қанамай бала күйеуімен бірге тартады екен. Қазақта баланы бала шақырады дейтін ырым бар. Бұлар сол ырым бойынша Имантайдың інісі Жәменнің Әбсалам деген ұлын туа сала бауырына салып алады. Бірақ сол Әбсалам 5 жасқа келгенше соңынан ешкімде іңгәлап ере қоймапты. Осылайша бала табудан үміті үзілер шақта Нұрым бәйбішеге бір тосын ой келеді ғой. Би әке, сіз әлі қартайып тұрған жоқсыз, менің көңіліме қарап бір шыр еткенге зар болып қалдыңыз ба, дейді күйеуіне. Ел қатарлас, сіз де тоқал алыңыз, біз жарылқаса екеуміз де сол тоқал жарылқайды. Оны қайдан білдің? Өзіңе түс көргеннен саусың ба, дейді Амантай жас еш шудан тым кетер алмай. Түс көрдім, дейді Нұрым айтқан сөзінен қайтпай. Түсімде сіз бір жақтан келіп шешініп жатыр екенсіз. Кенет қойыңыздан бір түлкінің екі қасқырдың күшігі өріп шығып келеді. Алла сәтін салса, сіз ендігі әйелден 2 ұл бір қыз сүйесіз, дейді екен. Елі зайыптылар оңашада осылай істеуге келіседі. Көп ұзамай бұл хабар ата-енесінің ол кезде Сәтбай қажы әлі бар болатын. Яғни құлағына тиіп оған үлкендерден қолдау табады. Енді тек лайықты қалыңдық іздеу керек, дейді. Сөйтсе іздеудің қажеті шамалы. Нұрымдай есті бәйбіше өзінің болашақ Нұрымдай есті әженің өзінің болашақ, яғни өзінің бір қызы бар. Ол 27 жаста әлі жас, бала сүймеген қыз болады. Және бұл қажының қызы тәрбиелі, әрі ақылды, 10 саусағынан өнер тамған ісмер әйел екен. Содан не керек? Бір күні Сәтбай қажының өзі бас болып, Нұрым бәйбіше қосшы болып, бір топ адам Шорман ауылына кеседі екен. Әрине, Шорман әулеті қолдарындағы жас сұлу келінді басқаға жібергісі келмейді. Тіпті сол төңіректе сыртта иемденіп жүрген әмінгерде болса болу керек. Бірақ Сәтбай қажы мен яғни Имантайға абырой би бас көтере алмай соған қыздарын бере салады екен. Содан ақыры Әлима сұлуды ақ отауы жасау жиһазымен Сәтбай ауылына ұзатыпты. Бұл шамасы 1890 жылдардың төңірегі, және сол жылы Имантай 45-те, ал Әлима 27 жаста екен. Ақыры Құдай оңдап, әруақ қолдап, Нұрым бәйбішенің көрген түсі дәл келіп, 1892 жылы Әлима ай мен күндей қыз табады. Тұңғыштан атын Хазіретке азан шақырып Ғазизда қояды. Арада 2 жыл өткенде 1894 жылы Ғазизатты азан шақырып қойған Ғабдулғазиз ұл дүниеге келеді. Содан 5 жыл үзілістен кейін 1899 жылы Қаныш азан шақырып қойған аты Ғабдулғани туыпты. Көрдіңіз бе, біздің қазақ отбасының кем кетігін екінші әйел алу арқылы толтырып отырған ғой. Ал кеңес үкіметі 2 әйел алуға тіс тырнағымен қарсы. Бұл енді орыс ыңғайына бағанып қазақ дәстүрінің жоғалуына. Яғни мен бұнымен келісемін. Қазіргі уақытта да біздің қазақтар орыстардың салт дәстүрін қолдап, яғни бір әйел алып, екінші тоқал алмай, яғни кейбіреулер баласыз болады, кейбіреулер балалар өлі болады. Сондай қауіп-қатерлі қазақтар жетіп қалды. Бұл кезеңде тоқал алу өте дұрыс болған екен. Қазірде де мен тоқал алуды қолдаймын. Себебі, мысалға сіз бір әйел алып, ол әйелмен 5 жыл жүрдіңіз, 10 жыл тағы тұрмыста жүрдіңіз, бірақ бірдер бала сүймедіңіз. Ал бірақ сізге ұрпағын жалғастыру керек. Яғни бұрынғы кезде сол ұрпақ жалғасу үшін жай ғана тоқал алатын болған. Ал қазір тіпті тоқал ала алмай, ұрпақсыз, баласыз дүниеден өтіп кеткен екен. Бұл өте өкінішті жағдай. Сондықтан мен Қабдеш Жұмаділовпен қатты келісемін. Көрдіңіз ғой, Қаныш Сәтбаев дүниеге қалай келгенін, яғни оның дүниеге келуі де өзінің бір оқиға екен, история деуге болады. Жалпы көп ұзамай оның анасы Әлима да қайтыс болады, және
Сәтбай қажы да көп ұзамай қайтыс болады екен. Бірақ әкесі Иматай әлі өмір сүріп жатады. Жалпы Қаныш Имантайұлының әкесі қайтыс болғаннан кейін бұл оған өте қатты соққы береді. Себебі одан бұрын анасы қайтыс болып, енді оның әкесі жоқ болады. Сөйтіп сол әкесі қайтыс болғаннан кейін Қанышқа айтпаңдар деп көптеген уақыт бойы Қанышқа айтпайды. Сөйтіп бірақ айту керек болғандықтан Қаныш естіп, жүрегі ауырып, ербелеп өзінің үйіне Баянауылға қарай жол тартады екен. Жол сапары сұмдық ауыр болды. Адамды қажытып жүрекке салмақ түсірген үйреншікті қыр жолының ойқы-шоқы кедір-бұдыр емес, жол бойындағы адамның жүз шыдамайтын қасіретті көріністер. Шынында да қазақтың басына бір зауал төнген екен. Жол жиегіне құлай етіп, сол беті қатып қалған өліктер, түндігі ашылмай қалған ауылдар. Әлгі заманақыр дейтін осы шығар сірә. Отаршыл өкіметтің өзге өктемдің кесілсе де тұтас халықты қынандай қырған көшіруге болмас. Сөйтіп ұлытаудан шыққандарына 3-ші күн болыпты. Баянауылдың Сәтбаевтар әулеті қоныстаған батыс ілінді да кетті. Қаныш ел көзіне түспеу үшін бірден өзінің ата-анасының мәйітіне қарай жол тартты. Міне Қанышты жарық дүниеге әкелген ең қымбатты адамдар осында жатыр. Әкесі қайтыс болған соң 2 айдан кейін бір келіп қайтқаны бар. Соңғы жылдары шыпырлап көбейіп кеткен қалың төмпештің арасында адаспай қажетті қабырдың дәл үстінен түсті. Өз өсиеті бойынша әкесі Иматай, анасы Әлиманың қасына қойылған. Бұлардың басына әутелеп көк тас қоюға мұрша болған жоқ. Қабір басында аты жөндері жазылған жалпақ тақтай тұр екен. Жол бойы ұшырасқан ауыр күрестердің әсеріме ата-ананың қабірінің басында Қаныштың жүйежесі босап, көзінен жас қоя берді. Ол өте қатты жылап, қайғыға душар болды. Дыбыс шығармай үнсіз егіліп тұр. Көз алдында естен кетпес неше алуан көріністер дейді. Бұл өте қатты қайғылы оқиға болды. Және осылай Қаныш Сәтбаев анасынан, әкесінен айырылып, және әкесі өлгеннен кейін ол тіпті бірден бара алмай 3 айдан кейін барыпты. Бұл өте қатты қиын оқиға. Себебі даже оның әкесінің жаназа намазына бара алмай, жерлей алмай, сол кезде бір топырағын шаша алмай кетті. Әкесінің қоштаса да алмай кетті. Енді келесі жағдайда біздер Қаныш Сәтбаевтың басқа оқиғалар туралы тоқтайық. Жалпы мені көптеген қатты қызықтырған оқиғалар бар. Яғни маған бұл оқиға ұнады. Қаныш Сәтбаев мыс өзінің кен зауытын ашқаннан кейін, яғни бұл мыс кен зауытын ашу үшін көптеген жұмыс қажет болды. 1-2 жыл бойы ол ашып, яғни өзінің мұғалімі арқылы, өзінің университетінің мұғалімінің көмегі арқылы сол зауытты ашуға күш салысып, сол зауытты ашады. Яғни олардың тіпті жұмысшылар да артынан қалмай, өздерінің отбасылары, семьялары болса да Қаныштың артынан қалмады. Сол кезде Қаныш қуанып, өзінің кен зауыты ашылып, яғни мыс табатын, магнез табатын жерлерді табады. Сөйтіп 1941 жылы соғыс басталып кетіп, соғысқа көптеген оқ, көптеген жарақы, кендер керек болады. Сонда оны естіген Қаныш Сәтбаев бірден көмекке дереу ұмтылды. Ол кезде Сталин өзінің кеншілеріне бүйтіп айтады: сендер барып марганец тауып келіңдер деп. Себебі бізге қару-жарақ керек, ертең соғыс үлкен болады, қару-жараққа патрон, тағы басқа заттар керек деп бәрін жібереді екен. Сөйтіп Қаныш Сталинге бүйтіп айтады: бізде мұнда Жезқазғанда марганец өте көп, біздің жерден алыңдар деп айтады. Сөйтіп Сталин осыған қуанып: керемет, енді сіздер адамдарын жіберіп мыс тауып жүреді. Ал кейбір кеншілер оған Қанышқа келіспей, жоқ, ол жерде марганец жоқ, бір марганец болса кішкентай марганец болар деп өздері ерініп дұрыс таба алмаған екен. Сөйтіп Сталин: маған бәрібір, сол жерде маған марганец табыңдар, іздеңдер, қазыңдар дейді. Сол кезде біздің Қаныш Сәтбаев айтқандай марганец тауып, көптеген қару-жарақ жасап, содан біздер соның арқасында соғысты жеңдік деп ойлаймын. Себебі Қазақстан Қаныш Сәтбаев айтады: Менделеевтің кесесінде қандай
зат бар, солардың бәрі біздің Қазақстанда бар дейді. Сөйтіп бірнеше жылдардан кейін осы металлкесін бүкіл заттарын Қазақстаннан табады екен. Сөйтіп біздер Қазақстанның кең байтақ жер екенін осыдан дәлелдейміз. Яғни бізде көптеген заттар бар, көптеген кендер бар, көптеген металдар бар. Осылардың арқасында біздер ұлы отан соғысын жеңіп қайттық. Бұл кезде Қаныш Сәтпаев өте үлкен жұмыс атқарды, өте үлкен жұмыс атқарды. Менің ойымша, Қаныш Сәтпаев бұндай жұмыс атқармаса, біздер соғысқа ұта алмайтын едік деп ойлаймын. Жалпы маған тағы да бір өте қатты ұнаған оқиға бар. Бұл оқиғада Қаныш Сәтпаев өзінің ауылына барып